Басты ақпараттық арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар, студиядан Өрбек Жәлел, алдымен аңдатпа. Қыс басталысымен жылуға жармай, берекесі кететін аягөздіктердің мәселесі қашан шешіледі. Амалы таусылған билік жөндеуді қажет ететін жылу қазандығын кері қайтарып алмақшы. Әзірге осында ескі әдіспен шаңға қақалып, ілдәлдәмен әрең жұмыс істеп тұр. Биыл тағы да газдан уланып, қаза табу деректері жиіледі. Бұған не себеп? Тұрғындардың салғырттығы ма, әлде газ тарату ісіндегі қадағалау жұмыстарының қатаңдатылмай отырғаны ма? Петропавлда апатты үйлердің саны 17-ге жетті. Халық өміріне қауіп төндіретін мұндай баспаналардың мәселесі қалай және қашан шешіледі? Бір қызығы, жазы бұлай тұрсын, бұл үйді қысты күні де шыбын-шіркейлер қаптап жүреді. Айналасы бір сағаттың ішінде бізді де талап ұстады. Президент Нұрсұлтан Назарбаев бүгін мемлекет және қоғам қайраткері көрнекті ғалым Мырзатай Жолдасбековпен кездесті. Басқосуда рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асырудың өзекті мәселелері талқыланды. Мырзатай Жолдасбеков елбасының «Ұлы даланың жеті қыры» мақаласында көрсетілген басты бағыттарды орындау барысында атқарылып жатқан жұмыстар жөнінде баяндады. «Ұлы даланың жеті қыры» дейтін мақалада біздің халқымыздың басынан өткен сол дәуірлерде, әр кезеңдерде елдің көшін бастаған керемет бір жағынан үлкен ғалым ғұламалар болған. Солардың бірі сырдың бойында туған бүкіл Оғыз Қыпшаққа ортақ біздің Қорқыт бабамыз. Қорқыт бабадан қалған ғажап кітап бар. Оның бір нұсқасы Ватикан кітапханасында, ол Оғыз тіліндегі нұсқасы. Бір нұсқасы Қыпшақ тіліндегі нұсқасы Дрезденнің кітапханасында сақтаулы тұр. Сол Дрезденде сақтаулы тұрған кітаптың түп нұсқасынан транскрипциясын жазап, мен қазір сол еңбекті қазақшалап жатырмын. Осыны шығару туралы дәңгіме жасадық. Қақтығыс аймақтарында жүрген 400-ге жуық қазақстандықты елге қайтару бір күндік жұмыс емес. Оларды соғыс оты шарпыған елден дінаман алып шығу барынша құпиялықты қажет етеді. Бір белгілісі, гуманитарлық операция бір сәтке де тоқтамайды. Сириядағы сергелдеңнің Қазақстанда айналып өтпегені өкінішті. Көптеген отандастарымыз Шам еліндегі шайқастарда көз жұмды. Салдарын Ботагөз Мақатова секілді бауыр еті баласынан айырылған қазақстандық ата-аналар көріп отыр. Олар тіпті перзенттерінің қай жерде мәңгілік мекен тапқандарын білмейді. Көңілге демеу болар жалғыз себеп жат жерде жесір және жетім қалған ұрпақтары бар. Біз балармен скайппен сөйлескенде артында постоянно адамдар тұрған мылтықтармен сөйлескізген да жоқ. Бір какой-то бір минут көрдім ба шығып өтеді. Сейчас так его нету. Мне, конечно, хотелось, чтобы он был жив, он приехал. Вот со всеми, кто приехал. Но мне его не ждать. Я вот в данный момент я жду свою сноху, внуков хотя бы их увидеть. Ботагөз Мақатова Қарағанды облысы Сәтбаев қаласының тұрғыны. Баласы 2012 жылы Сирияға бәзбіреулердің алдауымен аттанып, 2016 жылы жан тәсілім еткені. Қасірет тартқан ана президентін енді көре алмасына көндігіп отыр. Барарманы келінімен үш немересін елге қайтару. Ботагөз олармен әлеуметтік желі арқылы байланыс тұрады. Соңғы рет сөйлескен кезінде қоршаудан шығып, қауіпсіз аймаққа қарай жаяу жалпы жол тартқандарын айтқан. Оның ендігі үміті президент пәрмен берген Жусан гуманитарлық операциясының жалғасы. Мына операция өте бізге күрделі болды, өте қиыншылықтар көп болды. Енді мына толыққанды әрине айта алмаймыз. Неге десеңіз, өйткені өзіңіз айтқаныңыздай, әлде бірнеше біздің азаматтарымыз әлде сол елдерде қалуда. Қазір біз енді оның бәрін ашық айтатын болсақ, мына біздің жалғастырып отырған шараларға ол өте қатты кедергі болады. Әзірге Сирияға баласы кеткен 10 шақты ата-ананың өтініші орындалды. Бірінің президенті, енді бірінің немерелері елге қайтты. Нұрсұлтан Назарбаевтың тікелей тапсырмасымен құқық қорғау органдары және сыртқы істер министрлігі бірлесіп жүргізіп жатқан операция әлі талай қазақстандық отбасыға қуаныш сыйлауы мүмкін. Адасқанның айыбы жоқ, тек олар сол қателігін кеш болса да түсініп, бейбіт өмірге бейімделуі қажет. Рауан Мыңбаев, Жандос Бидабаров, хабар 24.
Сириядағы қазақстандықтарды құтқару операциясын алдағы уақытта да мемлекетіміз жүзеге асырады. Жусан операциясы жайлы әріптесім Жұрағат Баман өзектіде кеңінен тарқатып айтады. Өзектіден соң жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Сириядағы қазақстандықтарды құтқару операциясына Жусан аты берілді. Әскерилер мен құтқарушылар шамеліне 5-ші қаңтарда Ақтаудан ұшып шықты. Ұшақта гуманитарлық көмек, алғашқы қажетті заттар, тамақтану жиынтықтары салынған пакеттер болды. Эвакуация орнына қазақстандық күштер 5-ші қаңтарда 15:45-те жетті. Операция сәтті аяқталып, қазақстандықтар отырған борт Ақтауға 6-ші қаңтарда түнгі сағат 2 шамасында қонды. Осылайша алданған азаматтар арашаланды. Ассаламу алейкум, эфирде өзектінің кезекті саны. Сирия мен Иракқа аттанған қазақстандықтардың бірі діни фанат. Екіншісі алданып қалған, үшіншісі расында ақша табамын деп барғандар. Алданып қалғандар мен белгілі бір факторлар бойынша барғандар басына іс түскенде ұзақ дегенде бір айдан соң қайтуды ойлайды екен. Бірақ ол оңай шаруа емес. Өз еркімен шет асқан азаматтарда кері қайтару ісі де мемлекеттің міндеті емес. Десе де, алданғандарға араша түсу туралы шешім қабылданды. Құтқару операциясы бойынша арнайы жоспар құрылды. Өзге серіктес елдермен келіссөздер жүргізілді. Ақыры азаматтарымызды елге алып келдік. Менің тікелей тапсырмам бойынша 6-шы қаңтарда біздің құқық қорғау және басқа. Оның ішінде сыртқы істер министрлігімен бірге үлкен гуманитарлық операция өзінің нәтижесін берді. Сириядан Қазақстанның 47 азаматы, оның ішінде әйелдер де бар. Әсіресе айта кететіні 30 бала бар. Біздің құзырлы органдарымыз бұрын соңды атқармаған үлкен жұмыс атқарды. Олардың барлығы террористердің бақылауында болған. Әр жағдайларымен алданып, уақытысында кризис болып жатқан Сирияға оларды алып кеткен. Ол жөнінде айтқанбыз. Біраз адамдар олардың айтқаны алданып, сол жаққа барды да, көпшілігі сол жерде соғыстың арасында қайтыс болды. Ал мына адамдарды біз мемлекет ретінде қолдау көрсетіп, бізге достық қарым-қатынасы бар мемлекеттің көмегімен Қазақстанның ұшағыменен алып келдік. Әрине, тағдыр тауқыметін тартқан әйелдер мен балалардың қуанышында шек жоқ. Ол кісілер қазір өзіміздің жағдайға үйрену үшін медициналық бақылаудан өту үшін бір ай бойы арнай орталықта жататын болады. Келген адамдар көрген қиыншылықтары мен зардабын кейін айта жатар. Сондықтан Қазақстан өз азаматтарын қай жерде жүрсе де қолдайтынын біз көрсетіп отырмыз. Еліміздің қауіпсіздігін, береке мен бірлігін тұтастығын қамтамасыз ету мемлекеттің маңызды міндеті. Сондықтан қақтығыс аймағында еріксіз жүрген азаматтарымыз, әсіресе балаларды қайтару жөніндегі жұмыстарды біз жалғастыра беретін боламыз. Жусан операциясы бірнеше ай бойы жүргізілді. Өте көп қиыншылық болды. Әлбетте, жан-жақты мәселелер толыққанды тексерілді, талқыланды. Көп адамдар ланкестік тұрғысынан қайтарылған азаматтар жағынан қандай да бір қауіп бар ма деп сұрақ қояды. Бұл мәселеге қатысты тексеріс әлі жүріп жатыр, дейді жауапты орган өкілдері. Қазіргі таңда қайтарылған азаматтардың ішіндегі 6 ер кісі және 1 әйелдің үстінен қылмыстық істер қозғалды. Осылар және қайтарылған басқа азаматтар террористік әрекеттер тұрғысынан толығымен тексеріледі. Егер ондай жағдай дәлелденсе, әрине қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Қайтарылған азаматтардың әрі қарайғы тағдыры жіті бақылауда болады. Қазір оларға мемлекет тарапынан жан-жақты қолдау көрсетіліп жатыр. Алдағы 1 ай көлемінде әйелдер мен балаларға тиісті медициналық көмек көрсетіліп, қоғамға бейімдеу жұмыстары жүргізіледі. Ал қақтығыс аймағында жүрген қазақстандықтарды қайтару жұмысы алдағы уақытта жалғаса бермек. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман. Небәрі соңғы 2 тәулікте еліміз бойынша улы газға тұншығып 8 адам көз жұмды. Тағы 9 адам жарақаттанып ауруханаға түскен. Статистика көңіл көншітпейді. Егер жылу маусымы басталғаннан бері есептейтін болсақ, елімізде улы газдың кесірінен 36 адам қаза тапты. Тағы 93 азамат түрлі жарақат алған. Ал табиғи газ 17 тұрғынның өмірін жалмады.
Улы газдың кесірінен Талдықорғанда бүтіндей бір отбасы қара жамылды. Осыдан екі күн бұрын газдан уланып отағасымен оның кәмелетке толмаған екі баласы қайтыс болды. Ал әйелі өте ауыр жағдайда қалалық көп салалы ауруханаға жеткізілді. Әйтеуір ол есін жинады. Кеше кешкілік жансақтау бөлімнен терапия бөліміне ауыстырылды. Айдың күннің аманда күйеуімен екі баласынан айырылып, ет жүрегі езілген анамен қазір психологтар жұмыс істеп жатыр. Қазіргі уақытта науқас жансақтау бөлімінен терапия бөліміне ауыстырылды. Сол жерде емін жалғастыруда. Қал жағдайы қазір орташа ауырлықта. Ал Қызылордадағы қайғылы жағдай дүйім жұрттың қабырғасын қайыстырды. 9-шы қаңтар күні жеке тұрғын үйден шыққан өрт қаршадай ғана үш баланың өмірін жалмады. Барлығы бір үйдің балалары, үлкені небәрі 2-ші сынып оқушысы. Тілсіз жаудың әзірге неден тұтанғаны белгісіз, бірақ сол күні үйде ересектерден ешкім болмаған. Жалының шарпығанын көрген көршілер көмекке келген, балаларды құтқарған, алайда естен қатты уланған бүлдіршіннің екеуі бірден көз жұмды. Біреуі ауруханаға барар жолда қаза тапты. Ал оларды өрттен арашаламақ болған екі тұрғын дене жарақаттарымен ауруханаға түсті. Қазір бірі үйіне жіберілсе, екіншісі токсикология бөлімінде ем қабылдап жатыр. Науқастың өміріне ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Ең сорақысы, жыл басталмай жатып облыста 15 өрт оқиғасы тіркелді. Былтыр тілсіз жау 14 адамның өмірін жалмаған болатын. Бір науқас жеңіл түрде гвотерапия алып, үйіне қайтарылды, жағдайы жақсы болғаннан кейін. Екінші науқас өте ауыр жағдайда келіп түсті, жансақтау екі бөліміне көтеріліп, барлық дезинтоксикациялық және гипербарическа оксигенация деген емдер тағайындалып, дер кезінде көмек жасалды. Бір тәуліктен кейін реанимация бөлімінен токсикология бөліміне аударылды. Қазіргі таңда науқастың жағдайы орташа ауырлықта. Өскеменде жылу маусымы басталғаннан бері 34 адам улы газдан зардап шеккен. Оның бесеуі көз жұмды. Сорақысы, мұндай қайғылы оқиғалар жыл өткен сайын артып келеді. На сегодняшний день нами направлены в бүгінгі күні біз жергілікті атқарушы орган өкілдеріне осындай арнайы тетіктерді көбірек орнату керектігін айтып, ұсыным хат жолдадық. Өйткені аталған құралдар мүгедек жандар мен жалғызбасты адамдар үшін немесе көп балалы отбасылар үшін үлкен қауіптің бетін қайтарады. Мамандар апта сайын үйді аралап, қауіпсіздік шараларын жүргізіп отыр. Бірақ одан нәтиже шықпай жатқан көрінеді. Соңғы 2 жыл ішінде құтқарушылар жеке сектордағы 12 үйге түтіннен және газ таралуынан хабар беретін арнай тетік орналастырыпты. Алайда бұл өте аздық етеді. Өйткені шаһарда тұрмысы төмен отбасылардың саны ресми мәліметтерге сүйенсек 170-ке жуықтайды. Олардың арасында тіпті ішімдікке ден қойғандары бар. Сондықтан құтқарушылар мұндай датчиктерді көптеп қою керек деген пікірде. Назерке Абдрахманқызы, Қамбар Бекен, Тілеуқабыл Мыңжасар, Эльмира Ахметова, хабар 24. Студиямен тікелей байланысқа Астана қаласы әкімдігі отын энергетикалық ресурстар бөлімінің басшысы Есмағұлов Мақсат шығып тұр. Көгілдір отынды пайдалануда нені ескеру керек екенін сұрап көрейік. Кеш жарық, сіз эфирдесіз. Жалпы газдан улану деректері жыл сайын қайталанады. Адам шығынымен аяқталып жатқан мұндай жағдайларға халықтың салғырттығы себеп пе, әлде бұл қандай да бір техникалық жағдайлармен байланысты ма? Саламатсыздар. Жалпы бізде елімізде газ саласын реттейтін газ және газ желілерін пайдалану, сонымен қатар азаматтық қорғаныс сияқты бірқатар заңдар бар. Бұл заңдарға сәйкес бізде мемлекеттік органдар өз құзыреттілігі бойынша қызметтерін жасайды. Жалпы бұл заңдарға сәйкес әрбір тұтынушы газ желісін пайдаланғанда, яғни газ жабдығын пайдаланғанда арнайы компаниялармен келісімшарт болу керек. Бұл келісімшартқа сәйкес бұл компаниялар тұтынушының жабдығына техникалық қызметтер көрсетеді, яғни оның түгелімен техникалық қауіпсіздігі жоғары екенін барлығын қарап отыру қажет. Яғни бұл бізде қазіргі заңнамада көрсетілген. Бізде елімізде өте көп пайдаланатын бұл сұйытылған мұнай газы, яғни бұл баллонды газ және жылыту үшін қолданатын газ болып табылады. Бұл газдарды сататын және ол бойынша қызмет көрсететін негізгі компаниялар бар, яғни бұл компаниялар лицензиясы бар, арнайы аккредитациядан өткен компаниялар болып табылады. Біздің қаламызда Астана бойынша қарастыратын болсақ, баллон газын сататын негізгі 4 компания бар. Бұл 4 компанияның барлығын арнайы аккредитация өтілген және сертификаттары бар болып табылады. Бұл компаниялар баллон газын арнайы техникалық шаралар бойынша сақтайды және тұтынушыларға жеткізеді.
Қандай компаниялардан Астана қаласы бойынша газды сатып алуға болатынын, оның барлығын бізде қалалық бірыңғай 109 номер арқылы білуге болады. Бізде өте көп сондай қиын жағдайларға келетін газдың себебінен бұл тұтынушылардың газ қауіпсіздігін сақтамау болып табылады. Яғни газды белгіленбеген жерден сатып алу, мысалға жанармай құю станцияларында сатып алу және белгісіз газдың шығу белгісіз жерлерден газ сатып алу болып табылады. Жоғары аталған компаниялар, яғни сертификат алған компаниялар сіздерге мысалға баллон газына келгенде оған сапа сертификаттарын көрсететін, сапа сертификаттарын бірге сай береді, қажетті құжаттарын барлығын береді. Сондықтан да сізді барлық тұрғындарды арнайы аккредитациядан өткен компаниялардан ғана газды сатып алуға шақырамыз. Егер де жалпы Астана қаласының тұрғындарында газды сатып алуынша қандай да бір сұрақтар болса, оны қайдан сатып алуға болатынын, немесе әртүрлі шағымдар болса, сіздер Астана қаласын бірыңғай 109 нөміріне телефон шалып, барлық өзің шағымдарыңызды жеткізе аласыздар. Жақсы, енді түсінікті, ал егер де тұтынушылар салғырттық танытқан жағдайда олар бір қандай да жауапкершілікке тартыла ма? Біздерде жоғарымен аталғандай заңға сәйкес әрбір тұтынушының газ жабдығын қызмет көрсету үшін белгілі компаниялармен келісімшарт болу керек. Сол кезде ғана сол тұтынушыға біздер газ сата аламыз, яғни компаниялар газ сол кезде әкеле алады. Сол келісімшартқа сәйкес және заңнамаға сәйкес барлық жауапты оған болып табылатын бұл сол қызмет көрсететін компаниялар болып табылады. Олар заңнамаға сәйкес мысалға сондай бір бұзушылықтар анықталса, техникалық дұрыс қызмет көрсетпеген, онда мысалға кішігірім кәсіпкерлерге 100 айлық есептік көрсеткіш, орташаларға 200 және үлкендерге 300 айлық есептік көрсеткіш қарастырылған. Сонымен қатар, жалпы газ тарату ісінде мемлекеттік органдар қатарынан тарапынан қатаң бақылаудың жоқтығы жиі айтылып жүр. Бұл ретте қандай жұмыстар атқарылуда? Жалпы газды қадағалау бойынша бізде бұл құзыреттілік жергілікті атқарушы органдарға берілген және де министрліктің қарамындағы өнеркәсіптік қауіпсіздікті қамтамасыз ету комитетіне берілген. Яғни біз қазір кезде Астана қаласы бойынша өте үлкен жұмысты бастадық. Яғни бұл жұмыстың негізгі мақсаты газ желілерін түгелімен тексеру. Яғни бұл баллонды газдан бастап авто жанармай станцияларында сататын газды және де жылу үшін сататын газдың барлығын тексеру, оның қоймаларын тексеру болып табылады. Мысалға Астанада барлығы бізде 1400 жерасты резервуары бар. Қазір кезде біз әкімдіктің атынан өте үлкен тексеріс аштық. Бұл тексеріс барлығы олардың қандай жағдайда екенін барлығын анықтауға мүмкіндік береді. Жалпы тексеріс бізде екі кезеңге бөлінген. Бірінші ол резервуарлардың өздерін тексеру, екінші үй ішіндегі желілерді тексеру. Үй ішіндегі желілер атап айту қажет, бұл тұрғындардың теңгерімде болып табылады, яғни бұл үшін тұрғындар немесе КСК жауапты болып табылады. Түгелімен бізде тексеріс аяқталғаннан кейін қорытынды шығарып, бұл бойынша заңмен қарастырылған шаралар қолданатын боламыз. Жақсы, түсінікті. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста Есмағұлов Мақсат болған еді. Астана қаласы отын энергетикалық ресурстар бөлімінің басшысы. Ал біз жаңалықтарымызды әрі қарай жаһан жаңалықтарымен жалғастырамыз. Жерорта теңізінде құтқарылған 49 мигрантты Мальта билігі уақытша өз еліне қабылдауға келісті. Келімсектер мінген кеме теңізде 3 апта бойы қалқып жүрген. Олардың көбі теңіз ауруына шалдыққан. Алғашында Италия мен Мальта кірмелерді қабылдаудан бас тартқан болатын. Мальта билігінің айтуынша, шағын ғана елде онсыз да 249 келімсек жүр. Ал Италия билігі болса, бұдан былай бірде бір заңсыз мигрантты елге кіргізбейміз деп бекініп отыр. Мексикалық тәртіп сақшылары темір тұлпарларын велосипедке ауыстырды. Бұған елдегі жанармай тапшылығы түрткі болған. Қоғам тыныштығын қорғап, қауіпті аудандарды назардан тыс қалдырмас үшін полиция қызметкерлері еріксіз велосипедті місе тұтуға мәжбүр. Бүгінде ел астанасы Мексикада 44 жанармай құю бекетінің жетеуі ғана жұмысын жалғастырып жатыр. Оның өзінде ұзын сонар кезектің шеті көрінбейді. Латын Америкалық мемлекетте қалыптасқан жағдайға әріптесім Бақыт Топтаева зер салды. Ендеше кезекті шартара пайдарына берейік. Бақыт, жалпы жанармайға қатысты қалыптасқан ахуалға байланысты не айтарсың? Әнуарбек, расымен Мексика мұнай өндіруші елдердің қатарына жатады. Алайда ара тұра мұндай жанармай жетіспеушілігі сезіледі. Оның негізгі себебі жалпы отынды мұнай құбырынан тесіп ұрлау. Бұл туралы бірер сәтте айтатын боламыз.
Жанармай тапшылығы елдің экономикалық және әлеуметтік тыныс тіршілігіне кесірін тигізетін белгілі. Осыған байланысты қылмыстың да белең алуы заңды құбылыс. Осылай деген тәртіп сақшылары велосипедтің қаланың әр ауданын аралап қоғам тыныштығын құруда. Бұл мақсатта 250 велосипед таратылды. Жанармайға қатысты жағдай түзелгенге дейін полицейлердің қызметтік көліктен бас тартуына тура келді. Сондай-ақ жедел жәрдем көлігінде шақыртулардың бәріне бірдей бара бермейтін болды. Шұғыл медициналық көмек керек болғанда ғана жолға шығады. Қарапайым халық болса, күн ұзақ жанар жағармай бекетін торумен жүр. Бұл деген сұмдық. Бензин кешеден бері жетпей жатыр. Ұзын сонар кезекте тұрамыз. Алдымдағы 10 көлікке жеткенімен маған келгенде жанармай бітіп қалды. Басқа станциялар жабылып қалған. Таксиспін. Алайда күніне тек жанармайдың аздығынан 2 сағат қана жұмыс істеп жүрім. Бәрімізге де қиын болды. Қолға тиген жанармайды 2 күнгі әзір дегенде жеткіздік. Бау-бақша күтіміне арналған 2 техникамыз тоқтап тұра. Көрші ауданға барып жұмыс істеуіміз керек еді. Енді міне жете алмай отырмыз. Көліктеріне қалайда болсын жанармай құйғызу үшін мексикалықтар 1 сағаттан 3 сағатқа дейін кезекте тұруға мәжбір. Ал Морель ауданының музыканттары кезекте тұрғандардың көңілін аулауға көшкен. Қарапайым халықты осындай күйге жеткізген жанармай ұрлығы. Мұнай құбырлары әр жерден тесіп, қолды қылуға жол берген мемлекеттік деңгейде белең алған жемқорлық жүйе. Өткен жылдың аяғында ант қабылдаған президент жемқорлықпен күрес жүргізетінін мәлімдеген. Осы уәдесін іске асыру үшін Андрес Мануэль Лопес Обрадор мұнай құбырларына әскер тартып, кейбірін жаптырып тастады. Соның арқасында күнделікті ұрланатын мұнай көлемі 5 есеге төмендеген. Мұнайдың 6 күре жолындағы 1600 шақырым құбырдың қауіпсіздігін сақтау үшін осындай қадамға бардық. Кей нүктелерде бақылау жоқ, ол жерлерге заңсыз құбыр жалғап, мұнайды ұрлап жатқандар бар. Сол себепті алдымызда күзетті күшейтіп, мұнайды межелі жеріне жеткізуіміз қажет. Мексика басшысы ресми мәлімдемесінде халықты сабыр сақтауға шақырды. Оның айтуынша, мұнай ұрлығымен күрес кезең-кезеңмен жүргізіледі. Сондықтан жанармайды жеткізу жуырда қалпына келеді. Түптің түбінде Мексика ішкі нарығын жанармаймен толық қамти алады, дейді президент. Алайда құбырларды бөгеу елдегі жанармай өндірісін бәсеңдетті. Сондықтан халық президенттің бұл әрекетін құптамай отыр. Үкімет жанармай тапшылығы жоқ дейді, бірақ көліктердің кезегін көріп, бұған сену қиын. Жанармай ұрлығын тыю керек, әрине, бірақ ұрлықшылардың алдын ораймыз деп халықты тығырыққа тіреуге болмайды. Бұл түптің түбінде елдің тұтас экономикасына кері ықпалын тигізеді. Жалпы 90 айында Мексика үкіметі мұнай саласының қауіпсіздігін қамту мақсатында ауқымды жоспар құрған. Осыған сәйкес зауыттар мен мұнай сақтау қоймаларын қоруға 4000 әскери жұмылдырылды. Мексиканың ұлттық Pemex компаниясы өткен жылдың 9 айында мұнай құбырына 12581 рет заңсыз қосылудың дерегін тіркеген. Алдыңғы жылмен салыстырғанда бұл 45% артық. Осы себепті шығын мөлшері 1,175 миллиард ақш долларына жетеді деген болжам айтылған. Сарапшылардың айтуынша 2018 жылы Мексика орта есеппен тәулігіне жанар жағармайдың 60 мың баррелін жоғалтқан. Осы орайда туындайтын сұрақ, егер де жанармай өндірісі бәсеңдесе, ол экспортқа да әсер етпей ме? Дұрыс айтасыз, Әнуарбек. Жалпы бір дерек бар. Ақшқа жеткізілетін қаралтының 1/4 бөлігі осы Мексикадан екен. Ал енді осы қалыптасқан жағдай мексикалық экспортқа қаншалықты ықпалын тигізеді, сарапшылар бұл туралы дөп басып айта алмай отыр. Бәлкім бұл ақпарат алдағы уақытта шығып қалады. Жақсы ақпарыңа рахмет. Біз жалғастырамыз. Алыстағы ағайынның өтініші орындалды. Хабар 24 пен Қазақ ТВ арналары Ресейде хабар тарату лицензиясына қол жеткізді. Көрші елдің теленарығына ресми тіркелу үшін қажетті техникалық және құжаттық талаптардың қыруар шаруасы атқарылды. Еліміздің ақпарат және коммуникациялар министрі Фейсбуктағы парақшасында осындай қуанышты хабармен бөлісті. Дәурен Абаев шекаралас аймақтарды мекендейтін қандастарымыз біраз уақыттан бері министрлікке хат жолдап, ел жаңалықтарын көргілері келетін жеткізгенін жазған. Енді олардың тілегі орындалды. Игі бастама
дүниежүзі қазақтарының 5-ші құрылтайында елбасының шеттегі қандастардың Қазақстаннан жан-жақты хабар алып тұруына көмектесу керек деген тапсырмасына сай қолға алынды. Айтпақшы, хабар агенттігі түсірген «Ана жүрегі» атты телехикая қазір Өзбекстанның белгілі арналарының бірінде көрсетіліп жатыр. Өзбек телекомпаниясының өкілдері сериалдың жергілікті көрермен тарапынан жоғары сұранысқа ие болғанын айтады. Осы бағыттағы жұмыстар әлі де жалғаса береді, деді министр. Өскеменде қалалық су құбыры магистралінен ақау шықты. Шаһардағы Михаэлис көшесіндегі құбыр жарылып, түннен бері жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Шамамен 500 шаршы метрде аумақ қоршалып, жерді қазу жұмыстары қолға алынған. Мамандардың айтуынша, көп қабатты 6 үй ауыз сусыз қалды. Әзірге мұндағы тұрғындар тіршілік нәрін тасымалдап ішіп отыр. Өскемен водоканал мекемесінің өкілдері апатты жою шараларының қанша уақытқа дейін жалғасатын дөп басып айта алмады. Өйткені бригада жұмысына кедергі келтіріп тұрған жайттар бар екен. Вся техника на месте, оперативная бригада на месте, меры принимаются. Барлық техника осы жерге жұмылдырлады. Неғұрлым жедел шара қолдануға тырысып жатырмыз. Дегенмен алдыңғы қатты аяз салдарынан жер тоңы 1,5 метрге дейін қатып қалған. Сонымен қатар апат тура автокөлік жолының үстінде болып тұр. Бұл қазу жұмыстарына үлкен кедергі келтіріп жатыр. Негізгі магистральға жеткен соң 1 сағат ішінде ақау болған жерді жөндеп бітетін боламыз. Батыс Қазақстан облысында биыл қыс қатты болып тұр. Мәселен, тек Орал қаласының өзінен қыс басталғалы бері 2000 текше метрден астам қар шығарылған. Аймаққа ақұлпаның мұндай мол көлемде түсуі рекордтық көрсеткішке жетті, дейді мамандар. Қазір жол пайдалану кәсіпорнының барлық техникасы қар аршу жұмыстарына жұмылдырылды. Айта кету керек, облыс орталығынан Шалғай аудандарда қатынас қиындап, электр желілерінің үзілгені туралы бұған дейін хабарлаған болатынбыз. Дегенмен қазір өңірдегі барлық ауылдар мен елді мекендерге жол ашылып, жарық берілді. Ең Шалғай орналасқан Жәнібек ауданының Жақсыбай ауылына апаратын жолда арнайы техникалардың көмегімен аршылды. Биыл қыс қатты болып жатыр, қарлы. Енді барынша аудандағы техникалерді жүргізіп жатыр, тазалап жатыр. Мына совхоздарға, округтарға кішкене қиындау болды, но қиындау болса да транспорттарды шығарып, күн-түн істеп жолдыға айтуыр қатынас етуге тырысып жатыр. Қатынас жаман емес, жақсы, керемет. Айтуыр жол тазаланып тұр. Мекемелерде тракторлері бар, бульдозерлері бар, оларды шығып көмектесіп жатыр. Шығыс Қазақстан облысы Аягөз қаласындағы көп қабатты тұрғын үйлерді жылытатын қазандық мемлекет иелігіне қайтарылады. Өйткені қыс басталса болды, жылу мәселесі тұрғындардың мазасын қашырумен келеді. Маңызды нысан 1998 жылдан бері жеке кәсіпкердің иелігінде. Содан бері бірде бір рет күрделі жөндеу жүргізілмепті. Жергілікті әкімдік әбден тозығы жеткен қазандықтың қалыпты жұмыс істеуі үшін күш салуда. 1975 жыл тұрғызылған мына қазандық шаһардың орталығындағы 40 көп қабатты үй мен 10 шақты әлеуметтік нысанды жылумен қамтамасыз етеді. Солардың бірі Абай даңғылындағы 29-ші үй. Индира Мұхамадиева 12 жыл бұрын осы үйден пәтер сатып алған. Содан бері қыста жылуға жармай келеміз, дейді. Үйді обогреватель тұрғанда 14 градус болып тұр. Спальныйда одан төмен. Ал енді кішкене аяз көтерілсе, өткен жолы мен айттым 7 градус, 10 градус, 11 градус, ванна 4 градус. Біз олды шын айтса, далаға бар футбол ойнаш, далада кішкене жылынып, содан жылынады. А бұл қыз қазір үйде күні бой. 20 шақты күн бала ауырып жатыр. Бауыржан Момышұлы көшесінің тұрғындарда жылу мардымсыз болғандықтан электр қуатын шамадан тыс тұтынатын болыпты. Обогреватель қоспаған кезде 2000 теңге, 2500 теңге төлейтін светке. Қазір мысалы 4000 ға менде уже ақшасы келіп тұр, светтің ақшасы. Сонда мен 4000 теңге маған придется синий светке төлеуге, и 8200 за отопление төлеуім керек болады. Ол маған қосымша шығын болып тұр. Аяз келе жатыр, үйдің іші салқын, жылы киініп, қабат-қабат киініп отырмыз. Орталықтағы нөмірі 7-ші орта мектептің оқушылары да сабақта киіммен отыруға мәжбүр. Мұғалімдер еріксіз жылытқыш пайдаланады. Бұл жеке меншікте болғандықтан қазір енді күрделі жұмыс жүргізілмеген. Антимонополияның қойылған тариф бойынша ремонт жүргізіледі. 2-3 ремонттар әкімшілігінің жағынан жұмыс істеп жатырмыз. Біраз нәрсесін ауыстырдық. Котельнийдің
Бүгін кеше тағы да бір дипломатиктерін ауыстырып атырмыз. Мемлекет тарабынан сатып алуын мәселесін қарап атырмыз. Кәсіпкер Асқар Тәуірбаевқа бұл қазандық 2013 жылы марқұм болған әкесінен мұрагерлікке қалған. Жылу мекемесінің өкілі Сана Мамашаеваның айтуынша, нысанды қайта жаңғыртуға кәсіпкердің қалтасы көтермейді. Сондықтан сатудан басқа амал қалмапты. Әйгізек жылу қазандығы әзірге осында ескі әдіспен шаңға қақалып, ілдәрдамен әрең жұмыс істеп тұр. Алайда ескіні жамағанның есі кетеді демекші, 50 жылда ел жаңа, болашақта 40 мыңнан астам халқы бар 9 жолдың торабындағы шаһарға жаңа заманауи талаптарға сәйкес жылу орталығын салуда жоспарда бар. Болат Көгенайұлы, Анатолий Кернов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Әйгіз қаласынан. Петропавл қаласында 17 көпқабатты тұрғын үй апатты жағдайда тұр. Олардың басым бөлігі өткен ғасырдың ортасында салынған. Ғимараттардың төбесінен су ағып, қабырғалары сөгіліп, әбден тозығы жеткен. Сондықтан жергілікті билік өкілдері биыл шаһарда бірнеше баспананы сүріп, орнына жаңасын тұрғызуды жоспарлап отыр. Самат Қайырденұлының бейнематериалы. Вон, посмотрите, сколько комаров на окне. Тұрғын үй батпақта орналасқандықтан пәтерді шыбын шіркей жаулаған. Мазаны әбден алып болды, дейді зейнеткер. Сондықтан қария зиянкестермен күресу үшін айына 10 мың теңгесін жұмсайды. Бір қызығы, жазы бұлай тұрсын, бұл үйді қысты күні де шыбын шіркейлер қаптап жүреді. Айналасы бір сағаттың ішінде бізді де талапсады. Ал зейнеткерлер болса, арнайы мынадай қорғаныштармен қорғанады. 12-го года. Еще просим их ездить. А толку-то абсолютно никакого. Я, ешқандай өзгеріс жоқ. Бұл үйді біздің арна тілшілері осыдан 4 жыл бұрын түсіріп эфирден көрсеткен еді. Жабулы қазан жабулы күйінде қалды. Тұрғындар болса, әлі күнге дейін жандарын шүберекке түйіп келеді. Төсек тартып қалған 84 жастағы еңбек ардагері Зинаида Новакшонова бір күні үйіндінің астында қаламыз ба деп үрейленеді. Тіпті сұхбат барысында қорқыныштан көзіне жас алды. И выразим новую квартиру. Больше ничего я не хочу. Баста арманым өз аяғыма тұрып жаңа пәтерге қол жеткізу. Мұнда қазір қабырғалар сыз тартып, тіпті демалудың өзі қиындап кетті. Оның үстіне кезегіміз де жылжымай қойды. Набережная көшесіндегі тұрғын үй 50 жылдары салынды. Қазіргі жағдай сын көтермейді дегенменде, бүгінде мұнда 9 отбасы тұрып жатыр. Әкімдіктегілер бұл мәселені кезең-кезеңмен шешпек. В текущем году планируется. Был облыс орталығындағы 1 май көшесінде орналасқан 4 бірдей апатты үй сүрілетін болады. Ал оның орнына 93 пәтерлі 2 көпқабатты тұрғын үй салуды жоспарлап отырмыз. Айта кету қажет, бүгінгі күні Петропавл қаласында комиссияның шешімімен 17 көпқабатты тұрғын үй апатты деп танылды. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24. Сабаққа бармаған балалардың ата-аналарына 15 мың теңге айыппұл салынады. Әлеуметтік желілерде тараған бұл ақпар шындыққа жанаспайды. Білім және ғылым министрлігі осылай деп мәлімдеді. Соңғы кездері желіде осы тектес хабарламалар жиілеп кеткен. Осыған орай министрлік ата-аналарға қандай да бір ақпарат болмасын, алдымен оның шынайы немесе жалған екеніне көз жеткізіп алу керектігін айтып, тек расталған деректерге құлақ асу қажеттігін ескертуде. Әлеуметтік желілер адам өміріне үлкен өзгерістер әкелді. Олардың қол жетімділігі бір жағынан тұрмысты жеңілдетсе, екінші жағынан халық арасына іріткі салып, жалған ақпарат таратушылардың негізгі құралына айналды. Желіде жалған хабарламаларды кім таратады және ол не үшін қажет? Бұл сұраққа мамандар былай жауап берді. Чаще всего мотивами выступают, наверное. Көбіне бұл бұзақылықтың нәтижесінде немесе таныстарға әзіл қалжың ретінде жіберілетін хабарламалардан басталады. Содан кейін ол ақпарат көпшілік арасына тарап кетеді. Әрине кейде шынымен де ақпараттық шабуылдар болады. Мысалға, белгілі бір қаржы институттарында туындаған қиыншылықтарға байланысты бірқатар банк мекемелерінде ақпараттық қысым болған жағдайларда кездескен. Кейде бұл ақшаны шоттан алуға байланысты туындаған қиыншылықтар болуы мүмкін. Бұзақылар мен банктерге қатысты жалған ақпар тарататындардың жайы былай тұрсын, кейде хабарламалар арқылы халық арасында үрей туғызатын қауесет те жиі тарап жатады. Олардың жазасы мынадай болмақ.
В законодательстве Республики Казахстан есть... Жалған ақпарат таратқандарға қатысты жаза қылмыстық кодекстің 274-ші бабы бойынша тағайындалады. Жауапты министрлік аталған факт бойынша тергеуісін бастау үшін ішкі істер органдарына хабар береді. Кез келген хабарламаны оқығанда ойланып, ондағы ақпаратты жіті тексеріп алу қажет. Ең оңай жолы мемлекеттік органдардың ресми сайттарына кіріп, сол ақпаратты іздеу. Ғазиза Мұхамеджанова, Асхат Ниязов, Ержан Қанапияұлы, Ермек Кеншімбек, Хабар 24, Астана. Елімізде қосымша білім беру ұйымдарының қатары көбейіп келеді. Өткен жылғы есеп бойынша дәл осындай мыңнан аса орталық бар анықталған. Оның басым бөлігін оқушылар сарайлары, спорт мектептері, жас натуралистер станциялары және балалардың аула клубтар құрайды. Ал оларға тұрақты келіп, әртүрлі үйірмеге қатысатын балалар саны миллионнан асып жығылады. Әсіресе Түркістан, Қарағанды, Жамбыл, Ақтөбе облыстары және Шымкент қаласының балалары белсенді. Аталған ұйымдарда шамамен 30 мың адам тәлім береді. Оның басым бөлігінде, яғни 14 мыңнан астамында жоғары педагогикалық білімі бар. Ал 10 мыңға жуығы жоғары кәсіби білім алғандар. Жоғары санатты педагогикалық қызметкерлердің саны 5628-ді құрайды. Құрметті көрермендер, тапқазар назарларыңызға сұхбат бағдарламасын ұсынамыз. Сұхбаттан соң жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Құрметті көрермен, ассаламу алейкум. Бұл сұхбат бағдарламасының кезекті шығарылымы және бүгінгі тақырыбымыз қосымша білім беруді ұйымдастыру деп аталады. Олай болса студия қонағымен таныстырып өтейін. Астана қаласы оқушылар сарайының директоры Ербол Іргебай біздің студиямызға келіп отыр. Ербол Исламұлы, алдымен қош келдіңіздер деп бағдарламамызды бастаймыз. Енді рахмет. Қосымша білім беруді ұйымдастыру деп отырмыз ғой. Сонымен қосымша білім беруді енді қалай дұрыс ұйымдастыру керек? Жалпы мынау Қазақстандағы білім беру жүйесі, жаңартылған білім беруіміздің мазмұнына сәйкес 5 күндік білім беру жүйесіне көштік қой. Осыған байланысты енді қосымша білім берудің маңызы да мәні де арғарайға артуға тиісі сұранып тұр. Себебі сенбі күні сабақты босатып бердік, арғарай бала өзінің шығармашылық қабілетін дамыту керек. Бұрында мүмкіндік болмаған еді. Бұрын енді сенбі күні 6 күндік болды ғой енді. Сондықтан да бала спорт болама, өнер болама, баспа ғылыми жұмыстары болама деген сияқты міне. Осы тұрғыдан келгенде бізде енді Астана қаласындағы оқушылар сарайына енді біз сол балалардың қосымша білім беру алуына барлық енді мүмкіндікпен жағдайды қарастырып жасап отырмыз. Енді шындығына келгенде бұл енді бізге Астана қаласында мұның өзі де аздық етеді. Енді қала тұрғындарының саны үлкен ғой, оқушылардың да саны көп. Мысалы, бізге аптасына 12 мыңға жуық бала келеді бір аптада. Енді оны нақтырақ айтқанда 11785 бала. Ал енді сонда күніне 2 мыңға жуық бала келеді. Бұл енді түрлі спорт секциясы бар, өнер секциясы бар, басқа ғылыми техникалық бағыты бар, гуманитарлық бағыттағы сала деген сияқты. Сонда бала қалай дегенмен де сен әртүрлі уақытта өзінің бойындағы қабілеттерін дамыту керек айту. Бір сөзбен айтқанда бала бос болмау керек қой енді. Сенбі жексенбі күні жаңағы үйінде бос отырмау керек. Ал енді байқалатын кейбір енді жағдайлар болады. Өйткені бала қалай дегенмен де ата-ана тарапынан бақылау болмаса, талап болмаса, кейде жалқаудан бүгін бармай ақ қояйыншы. Енді біз мектептегі сияқты емес. Мектепте мысалы міндетті. Бүгін сабаққа сен келмесең неге келмедің деп одан сұраныс қатаңдау болады. Мына жерде мәжбүрлей алмайсыздар. Қосымша білім беру болғаннан кейін ол баланың енді ықыласы, ықтияры. Кейбір балалар бүгін келеді, бүгін келмей қалуы мүмкін. Осы тұрғыдан келгенде баланың мынау ішкі жауапкершілік, ішкі тәртібін, ішкі ұстанымын тәрбиелейтін педагог жағынан да, ата-ана жағынан да кішкене бұл жерде жұмыс керек. Енді осы ретте жалпы баланы қызықтыратын дүниелерге тоқталып өткім келеді. Енді мысалы оқушылар сарайына келетін болсақ, бұл енді жаңа ғимарат қой. Соңғы жаңа технологиямен жарықтандырылған, жабдықталған. Сондықтан менің ойымша енді ол жақтан ешқандай проблема жоқ сияқты енді балаларды қызықтыруда. Әрине, ондай біз мысалы бұл оқушылар сарайы негізінен бізде өзі үлкен 7 бағытқа бөлініп жұмыс істейміз. Оның біріншісі енді ғылыми техникалық бағыт, гуманитарлық бағыт, одан кейін көркем эстетикалық бағыт,
спорт денсаулық бағыты, одан кейін биыл жаңадан арнай бағыт қойып отырмыз, бұл оқушылар қозғалысы, балалар қозғалысы деп отырмыз, өйткені мына балалардың шығармашылық қабілеттерінен басқа бойындағы мынау көшбасшылық қабілеттері болады ғой, балалардың соны дамытуға, бойындағы әртүрлі не қабытуға арнайы бөлініп, бизнес саласындағы балалардың бойындағы білімін шыңдауға негізделген бағыт. Одан кейін жаңғыруға байланысты біз енді мынау рухани жаңғыруға байланысты арнайы бір бағыт ашып отырмыз. Одан кейін педагогикалық психологиялық қолдау бағыты. Бүгінгі таңдағы енді үлкен бір проблеманың бірі біздің ғаламда дейік, елімізде бұл инклюзия, яғни арнайы білім беруді қажет ететін балалармен жекелеген жұмыстар. Ол да қажет. Олар да қоғамнан тыс қалмау керек. Олар да қоғамның бір мүшесі ретінде әртүрлі үйірмеге қатысу керек. Сол осы бағыт. Сондықтан да мысалы ғылыми техникалық бағыттың өзі бізге бірнеше жаңағы неге бөлініп кетеді, ол енді робот техникасы бар, ғарыштану бағыты бар, физика ғылымдарының алғашқы бағыты бар, арнайы жоба ғылым баспалдағы деп жасалатын, химия ғылымдарының жеке арнауы саласы бар. Сондықтан ғылымның бағыты көп, оқушыларды қызықтыру үшін. Енді бірден айтып кетейік, қалай дегенмен де бүгінгі таңда біздің оқушылардың мынау әсіресе инженерлік бағыттағы секцияларға келуі кішкене басқа, спорт, өнер, би немен салыстырғанда кішкене төмендеу. Енді төмендеу шындығына келгенде жарайды, елімізге енді әнші де керек, би де керек, өнер де керек, бірақ дегенмен де осы инженерлік ғылым қажет қой, өзге елдермен теңесте тұру үшін. сондықтан біз бұл бағыттан жұмыс жасап жатырмыз. Сол ғарыштану осы үйірмесінің жұмысын нығайтуға, суда моделирование дейміз, мынау автомодельдеу, жалпы дизайн дүниесін. Сондықтан да бұл қосымша үлкен жұмысты қажет ететін біздің бағытымыз. Түсінікті, түсінікті. Жаңа бір сөзіңізді айтып қалдыңыз, енді осынша бала келет деген сияқты сандарды да келтірдіңіз. Және де менің түсінімше, түсінгенім, оқушылар сарайы негізі аздық ететін сияқты ма? Сонда біздің қалада енді қазірдің өзінде екі оқушылар сарайы бар ғой, иә? Екі оқушылар сарайы бар, біреу енді біздікі, екіншісі бұрынғы енді Махамбет Өтемісов атындағы оқушылар сарайы. Оны бізбен салыстырмалы түрде қарағанда енді кішіректеу, бірақ одан басқа бізде 11 қосымша білім беру ұйымдары бар ғой енді, музыка мектептері, өнер мектептері деген сияқты. Сондықтан да мынау балаларды толығымен қамту мақсатында біз мынау қаланың шет аймағындағы әсіресе мектептер, енді орталыққа келуін көп мүмкіндігі жоқ қой. Мысалы біз солардан арнайы мынау филиал дейміз, немесе комьюнити центр дейміз, сондай ашып жатырмыз. Бөлімше дейміз, иә? Енді солай деп айтуымызға келеді, нақтырақ енді. Ашып жатсыздар ма сонда? Аштық, қазір жұмыс істеп жатыр. Біз күзде қаладағы Көктауда орналасқан 68-ші гимназиядан аштық, одан кейін 80-ші мектептен. Бұл екеуінде бүгінгі таңда енді кіші оқушылар сарайы деп айтуымызға болады. Өйткені бұларда сол ән де бар, би де бар, бидің бірнеше бағыттары бар. Одан кейін